Қыздар, сіздерге өзім қолданып жүрген смузи рецептісі. Сельдерей, қияр, киви, алма – осы төрт заттан кереметтей смузи жасайтын боламыз. Барлығын ұсақтап тураймыз да, одан соң блендерлейміз. Артық салмақтан, беттегі қара дақтардан, токсиндер мен шлактардан құтылғыңыз келсе, дәл осы смузиді жасап көріңіз. Жүкті әйелдер, емізулі аналар, денсаулығында ақауы бар адамдар мүлдем қолдануға болмайды. Таңғы астан жарты сағат бұрын, кешкі ұйықтар алда 2 сағат бұрын қолдансаңыздар болады немесе кешкі ас ретінде алмастыруға да болады. 10 күн осы смузиді қолдансаңыз, результатын байқайсыз. Біріншісін өзім ішіп алыппын, екіншісін сіздерге құйып көрсетіп жатырмын. Дәл осы рецептті жасап көрсеңіз, онда нәтижесін байқайсыз. Барлығыңызға сәттілік! Рецептті